Осы мен көршілес Ресейді мүлдем түсінбеймін. Ресейді қойшы, Ресейдің ана депутат сымақтары, саясаткер сымақтарын мүлдем түсінбеймін. Сонда ойлайма, бізге сөзбен қорқытып, үйтеміз, бүйтеміз деп айтқанда, біз тегі бұғып, алдарына тізе бүгіп, жүгіріп бара қояды деп, дәмеленбесін. Өздеріңіз қараңыздаршы, мынандай әңгіме сау адамның әңгімесі ме? Казахстана просто не существовало. Территорию отдайте и стройте Казахстан в Америке. Там Россия. На территории Казахстана это большой подарок со стороны России. Причем здесь Казахстан? Олардың осы сөздер арқылы көздеп отырғаны бір-ақ нәрсе, оны біз жақсы білеміз. Иә, мүмкін қазір бір қаны қызу қазақ шығып, орыстарды қыру керек деп айтуы мүмкін. Не болмаса, анау миларының барлығы суға айналып бара жатқан осындағы біздегі азамат сымақтарда шығуы мүмкін. Біз расында да Ресейге қарастымыз деп шықпай жатқан жоқ емес, шығып та жатыр ғой, бірақ одан біздің мемлекеттегі ауа райы өзгеріп кете қояды дегенге өз басым сенбеймін. Неге сенбеймін? Өйткені біз бүкіл ұлттармен осынша жылдың ішінде шыны керек туысқан болып кеттік. Тіпті өтірік десеңіздер, өзім жеке басымнан айтайыншы, ертең тағы біреу айтып жүр, Ринат өтірік айтады деп. Мысалы, менің бір кәріс жеңгем бар, бір орыс жеңгем бар. Енді не істеймін мен ертең? Екі ұлт қырқысты екен деп, өзімнің ағайын туысқаныммен, құдаларыммен пышақтасып атсам ба? Олай бола қоймайды. Иә, олардың бұл арандатулары Украинада жақсы нәтиже берді. Жалпы кейбір жерлерде нәтиже бермей жатқан жоқ емес, беріп жатыр. Бірақ енді мемлекет бір сөз сөйлеу керек қой. Депутаттары шығып, ойбай, Қазақстан сөйтеміз, бүйтеміз дейді. Одан кейін, бастарына күн туғаннан кейін, анау басқа мемлекеттермен қарым-қатынас орнатқыш ақсақалдар бар ғой, Лавров деген, сол келетті түк болмағандай, оларға сенбеңіздер, ол біздің ресми ойымыз емес деп, бізді бала көре ма? Эти договоренности заключаются в том, что мы полностью уважаем суверенитет, территориальную целостность, политическую независимость друг друга. Сондай әңгімелер айтады. Жалпы мен оларға өз тілдерінде ой жеткізгім келеді. Оларға жетпесе де біздегі ағайындарға жетіп қалатын шығар. Біздің Қазақстан баяғыда бір тұтас елге айналып кеткен. Сондықтан мен біздің қазақ деп айтқан кезде, біздің мемлекеттегі орысты да, кәрісті де, ұйғырды да, басқа ұлтты да ойға аламын. Ынтымақ бірлігіміз бұзылмасын. Ал енді мен орысша сөйлеймін, қателігі болса айып етпеңіздер. Себебі бұл менің өмірімдегі ресми бірінші орысша сөйлеуім. Многопрезираемые мной Жириновский, Мединский, Никонов и тем подобные полуграмотные полуполитики. Я обращаюсь к вам на вашем языке, так как вы не способны понять или почувствовать великий и богатый казахский язык. Вы всячески пытаетесь нарушить наше единство или посягнуть на нашу независимость. Но все это тщетно. Скажу вам откровенно, мне вас жалко, так как Казахстан – это не только многонациональное государство. Свыше 100 национальностей, проживающих у нас, уже не только друзья, а родственники. Так что у вас ничего не получится. Забейте в свои пустые головы. Вы никогда ничего не добьетесь. Вы никогда не сможете сделать из нас Украину, Сирию или какую-нибудь подручную колонию. Потому что у нас земля священная. И прежде чем что-либо вякать в нашу сторону, вы вспомните, кто основал ваше государство, кто защищал вас во всех ваших войнах. Вам стоит запомнить, Казахстан – это дружелюбное государство. Но когда дело касается независимости или чести народа, мы стоим до конца. Подтверждению тому вы можете найти 1000 примеров в истории. Кстати, почитайте ее, это полезно. С неуважением, гражданин Республики Казахстан Ринат Заитов.